Қазақстанның таңдауы, көп векторлы интеграция, интеграцияның ағымдары, қарама-қайшылықтар мен өркендеу жолы Еуразиялық сауда бағдарламасында. Здравствуйте, с вами Павел Коктышев. Сәлеметсіздер ме, сіздермен бірге Павел Коктышев. Назарларыңызда Еуразиялық сауда бағдарламасы. Еуразиялық сауданың ең айшықты тақырыптарының бірі жаһандану. Уақыт өткен сайын біз осы тақырыпқа қайта орала береміз. Оның себебі де қарапайым, бүгінде нарық трансформация кезеңін бастан кешіруде. Алайда маусым айында өткен Астана экономикалық форумы жаһанданудың соңынан ілескен коммуникацияларды кеңейтудің өзгеріссіз қала беретінін көрсетті. Тақырыпта Олег Болдрифттің шолуы жалғастырады. 2016 жыл жаһандық экономика үшін бетбұрыс жылы болды. Бұрыннан айырбастауға түспейтін валюта алғаш рет резервтік валюта мәртебесіне ие болды. Әңгіме аспанасты елінде Қытайдың ұлттық банкінің рұқсатынсыз өзге шетел ақшасына айырбасталмайтын юань жайлы болып отыр. Бұл әлемдік экономиканың даму векторының оңтүстік шығыс Азия бағытына қарай түпкілікті ойысқанын көрсететін тарихи кезең. Юго-восточной Азии. Жаһандық экономикалық парадигманың ауысуы іргелі саналатын екі дөрістің есебінен жүріп жатыр. Біріншісі, ескірген технологиялық тұғырнаманың инновациялық тұғырнамаға ауыстырылуы. Бұл тұғырнама биоинженерлік, коммуникациялық және наножобаларға, сондай-ақ үшті пішімде қатпар-қатпарымен өнім шығаруға көмектесетін аддитивті құралдарға негізделген өндірістерді қамтиды. Аталмыш технологиялық үрдіс күн санап өсіп келеді. Оның 10 жылдан асатын уақыт бойы ұлғайып өсуі бұл ядроны көшбасшы елдердегі жалпы ішкі өнімнің 5%-нан асатын деңгейге жеткізді. Бұл дерек тұрақты және жедел экономикалық өркендеудің траекториясына шықтық деп болжам жасауға жеткілікті. Быстрого экономического роста. Технологиялық үрдістің жаңаруымен бір мезгілде өнеркәсіптік төңкерісте жүріп жатыр. Мамандар оған индустрия 4.0 деген атау беріп, кибернетикалық жүйелердің жаппай енгізілуі секілді құбылысқа тән сипаттық белгілерді атап көрсетті. Өнеркәсіптік төңкеріске басты қарқын беріп отырған бүгінде Қытайдың бір белдеу, бір жол жаһандық бастамасына қатысатын оңтүстік шығыс Азия елдері. Бүгінгі экономиканың алдында тұрған сынақтардың бірі индустрия 4-ке инвесторларды сауатты жұмылдыру. Егер сауатты жұмылдырылатын болса, онда Қазақстанның да бір белдеу бір жол бастамасына қатысатын өзге елдердің де инфрақұрылымдық жобалары миллиондаған адамдардың өмірін жақсарталады. Қытайдың ең жақын отырған көршісі ретінде Қазақстанның жаңа экономикалық өсу моделіне етене кірігуге барлық мүмкіндіктер бар. Алайда мұндай перспектива адам капиталы мен технологиялар трансферті сияқты ресурстарға шынайы баға беруді талап етеді. Корея, Сингапур, Жапонияда қалай жүзеге асқанына көз жүгіртейік. Алдымен өзгенікін қайталап, көшіріп жасап үйрену. Нақты өнім түрін шығаруға қажетті дағдыларды игеру қажет. Осыдан кейін ғана бойында жаңа, өзгеде жоқ идеяларды жасап шығаруға қажетті дағдылар пайда болады. Дәл осында технологиялар трансфертінің арқасында оңтүстік шығыс Азия елдері өз ішінде интегралды әлемдік шаруашылық жүргізу тәртібін орнатты. Ол орталықтандырылған нарықтық экономиканың басымдықтарына негізделіп, жыл сайын экономиканың 6-дан 12%-ға дейін өсуін қамтамасыз ететін қаржы институттарының жүйесі құрылған. Ондай көрсеткіштерге бүгінде тіпті әлемнің жетекші экономикалары да қол жеткізе алмай отыр. Бүгінде либералды жаһандық модельдің ұдайы өндірісін қамтамасыз еткен институттар жүйесінің шындап қалжырағанына көз жеткізіп отырмыз. Ол жүйеде америкалық, еуропалық және жапониялық трансұлттық корпорациялар әлем экономикасында айқын басымдық пен эмиссияның есебінен арзан несиелерге шектеусіз қол жетімділікке ие болуда. Бұл тренд 2017 жылы еңірі деген халықаралық кездесулердің, соның ішінде орталық сессиясы жаһандану белгісіздікке толы болашақ проблемасына арналған Астана экономикалық форумының да жұмысынан айқын көрінді. Тақырыптың қойылу мазмұнының өзі бұл сұрақты жауапсыз қалдыруға болмайтынын меңзеп тұр. Мәселенің шешімін табу барлық елдерге берілген үй тапсырмасы секілді. Десек те әлемдік экономиканың алдағы уақыттағы даму сценарийіне қатысты жорамалдар жоқ емес. Биылғы жылы қатарының саны 8-ге толған Шанхай ынтымақтастық ұйымының қатысушылары жаһандық экономиканың жаңа ядросына айналады. Олардың бәрі бірге шығаратын тауарларының көлемі ақш пен еуропалық одақ елдерінен асып түседі. Ал соңғысының құрамындағы мемлекеттердің саны әлде қайда көп. Жетекші сарапшылардың бағалауынша 2030 жылға дейін Шанхай ынтымақтастық ұйымының елдері әлемдік жалпы өнімнің жартысынан көбін өндіретін болады. Олег Болдрифт, Асқар Айткенов, арнайы Еуразиялық сауда бағдарламасы үшін. маңыздылығы жоқ кішігірім тәжірибелердің барысында ең олы деген жаңалықтар ашылады. Бұған тарихтан көп мысал келтіруге болады. Сондай жаңалықтардың бірі пенициллин. Дәріні 1928 жылы ашқан Александр Флеминг болатын. Ол кезде өзге идеялардың ізін қуған ғалым өзінің ашқан жаңалығының маңызды екенін жете бағаламаған. Биткоин төлемдер жүйесін әлдеқайда басып озған блокчейннің де жағдайы осындай. Алғашында ол осы биткоин мақсаттарына арналып жасалған болатын. Қазақстанның блокчейн тізбегінен өз орнын табуға мүмкіндіктері бар ма, және бұл инновацияның мәні неде? Осының бәріне сарапшымыз Александр Галиев толық түсініктеме береді. Для начала давайте прольем свет на... Алдымен блокчейн ұғымының мағынасын біліп алай. Біздің әлем тұтасымен шектен тыс орталықтандырудың мысалдарынан тұрады. Барлық нәрсенің өз орталығы, жердің ядросы, елдің астанасы, банктер жүйесінің орталық банкі бар. Ал блокчейн бұл принципті теріске шығарады. Тіпті биткоин секілді күрделі жүйенің өзі осындай орталықтандырусыз-ақ емін еркін қызмет ете алады. Оның үстіне нақты бір артықшылықтарға ие бола отырып, бұл криптовалюта орталықсыздандырудан тіпті көп нәрсе ұтады. Централизация. Математикалық жасақталымның күрделігіне қарамастан, блокчейннің мәнісі айтарлықтай қарапайым. Жалпақ тілмен айтқанда, ол елік ету тарихымен барлық транзакциялар туралы жазбалары бар блоктардың тізбегі. Бұл ретте базаның немесе оның бір бөлігінің көшірмесі бір мезгілде көптеген компьютерлерде сақталады және блоктар тізбегін құрастырудың нысанды ережелерінің шеңберінде үйлестіріліп отырады. Блокчейндегі операцияларды тексеретін тетіктер майнерлер деп аталады. Майнерлердің өте қуатты есептегіш құралдары болады. Өлшемдерге сай келетін блоктар желіге жіберіліп, блоктардың тарамдалған тізбегіне енгізіледі, ал өлшемдерге сай еместері тізбектен шығарылады. Блокчейн жайлы тағы қандай қызықты мәліметтер айтуға болады? Оның бағдарламалық коды ашық, бірақ одан тек қандай да бір нақты операциялар туралы ақпаратты ғана көруге болады, ал дербес ақпараттар құпия сақталады. Блокчейн бұзып кіруге қарсы айрықша төзімді. Бұған дейін әлі ешкім тізбекті бұзып кіре алған емес. Блокчейннің қолданылуына байланысты перспективалар көп. Тіпті елестетіп көрудің өзі қиын. Қолдану мүмкіндіктері туындайды. Олар медицина, мемлекеттік реттеу, жылжымайтын мүлік, сот, электронды үкімет және тағы басқа салалар. Бір сөзбен айтқанда, дамыған мемлекеттің ішінде күнделікті жүретін сан алуан үдерістер нотаризацияланады. Сегодня вокруг блокчейна уже формируется. Бүгінде блокчейннің төңірегінде үлкен бизнес қалыптасып жатыр. Мәселен, Ethereum блокчейн тұғырнамасының 2 жылдың ішіндегі капиталы 20 миллиард ақш долларынан асып кетті. Салыстырар болсақ, Twitterдің нарықтық капиталы 14 миллиард доллардан кем. Блокчейн Қазақстанда да өзінің алғашқы қадамдарын басуда. Норсултан Назарбаев Астана экономикалық форумының пленарлық отырысында халықаралық бірыңғай есептеу төлеу бірлігін, яғни блокчейнге негізделген криптовалюта енгізуді ұсынды. Елбасының пікірінше, ол әлемді валюталық шайқастардан, алаяқтықтан құтқаруға, сауда қарым-қатынастарындағы ауытқуларды болдырмауға және нарықтың құбылмалылығын төмендетуге мүмкіндік береді. Одан бөлек Қазақстан Республикасының ұлттық банкі таяуда халықтың блокчейнді пайдаланып құнды қағаздар сатып алу және сату бойынша операцияларды жүргізуіне арналған мобильді қосымшаны әзірлеп шыққанын мәлімдеді. Пилоттық жобада ұлттық банктің қысқа мерзімді ноталарын пайдалану қарастырылған. Мұнымен де жаңалықтар біткен жоқ. Блокчейн саласында іргелі зерттеулер жүргізу мақсатында Алматыда технологиялар мүмкіндіктерін зерттеу бойынша зертхана ашу туралы жоспарлар да бар. Бұл жобаға IBM корпорациясы инвестиция құяды деп күтілген еді. Сөзімізді қорытындылайық. Сарапшылардың пікірінше, блокчейн біз ойлағаннан әлдеқайда көп жетістіктерге жеткізе алады. Оның қазіргі таңда мүлдем үйлеспейді деп есептелетін үдерістерге енгізілуі тек уақыттың еншісіндегі мәселе. Сіздермен бірге болған Александр Галиев, Еуразиялық сауда бағдарламасында қайта жүздескенше. Ұлттық экспорттың көлемі неғұрлым үлкен болса, елдің экономикалық әлеуеті де соғұрлым жоғары бағаланады. Ал салалық өндірістер мен нақты кәсіпорындар деңгейінде экспорттық тәжірибе мен оның үлесі бәсекеге қабілеттіліктің көрсеткіші. Еуразиялық экономикалық одақтың және дүниежүзілік сауда ұйымының құрамына кіруі Қазақстанды өз өнімдерін сыртқы нарықтарға бұрынғыдан да белсендірек шығаруға құлшынтады. Республиканың осы бағытта бүгінде қандай әрекеттер жасап жатқанын тілшіміз байқап көрді. Қазақстанда өз өнімін шетелдерге шығарып жүрген 390 кәсіпорын бар, ал экспорт географиясы 117 елді қамтиды. Көлік инфрақұрылымының дамуына және транзиттің оңтайландырылуына қарай, сыртқы жеткізілімдер картасы біртіндеп жаңа нарықтармен толысып келеді. Постепенно пополняется новыми рынками. Осы факторды есепке алсақ, қазақстандық тауарлар экспортының түйінді бағыттары Еуразиялық экономикалық одақ пен Еуропалық одақ, Орталық Азия, Парсы шығанағы және Азия тынық мұхит аймағының елдері болып табылады. Қазақстандық инфрақұрылымды дамыту бағдарламасының Қытайдың жібек жолы экономикалық белдеуін құру бастамасымен үйлесуі Қазақстаннан шығатын экспорттық өнімдердің жеткізілімін ұлғайтудың жаңа мүмкіндіктерін қалыптастырады. логистиканың оңтайлылығы және экспорттық нарықтың көлемі бойынша қазақстандық экспорттаушылар Шыңжан Үйғыр автономиялығы ауданын өздері үшін Қытай бағытындағы ең тиімді орын санайды. Қытайдың өз өндірушілерінің көптігіне қарамастан, біз осы нарықта да бәсекеге қабілеттіміз. Қытайлық өндірушілер оңтүстікке шоғырланған. Бұл логистика жағынан өте алыс, ал біз жақынбыз, әрі арзан өнім ұсынамыз. Тасымалдау шығындарын төмендетудің есебінен жергілікті өнімдерге бәсекелестік құруды көздейміз. Өнімдерін таныстырған үш компанияның бірі біздер. Сарапшылар келешегі бар нарықтардың қатарына Парсы шығанағының елдерінде болса. Олардың ішінде Дубай секілді ірі инфрақұрылымдық және қаржылық орталығы бар. Біріккен Араб Әмірліктерінің алатын орны ерекше. Қазақстанның әлеуетті өнім экспорттаушыларын Дубай қаласының сауда-өнеркәсіптік палатасы да өз тарапынан қолдауға дайын. Палатаға шағын және орта бизнестің 200 мыңдай субъектісі кіреді. Ол шетелдік экспорттаушыларға жәрдем көрсететін әмірліктердегі ең беделді құрылымдардың бірі саналады. Where we connect people through logistics, through exhibitions, through trade. Біз барлығын Дубайда 2020 жылы «Ақылмен болашақты жасаймыз» деген тақырыппен өтетін Экспо халықаралық көрмесінің ұранына үндейміз. Әрбір елдегі үздіктердің үздігін іріктеп алып, өзіміздегі жеткізушілермен, сатып алушылармен байланыстырамыз. Best of the best of each country and connected here to a supplier as well. Республиканың батысында Қазақстан, Түркменстан және Иран арасындағы темір жолдарды түйістірген транзиттік желінің салынуымен құрғақ паромды кешеннің ашылу перспективасымен бірге қазақстандық тауар үшін солтүстік-оңтүстік трансұлттық дәліз шеңберінде ауқымды экспорттық нарықтың есігі ашылады. Митуним аз тариғи марз Арақ. Бұл Қазақстан үшін стратегиялық серіктес болумен ғана шектелмей, оның Ирак, Пәкістан, Ауғанстан, Оман, Түркия және тағы басқа елдерге бастайтын экспорттық терезесіне де айналатын мүмкіндігіміз бар деген сөз. Жаңа экспорттық бағыттарды игере отырып, Қазақстан бір мезгілде бұрыннан бар нарықтардағы өзінің үлесін де кеңейтуге тырысады. Олардың қатарында Еуропалық одақ нарықтары Ресей, Тәжікстан, Қырғызстан және Беларусь бар. Еуразиялық интеграция шеңберінде қазақстандық экспорттаушылар үшін бірыңғай қолайлы деуге келмейтін жағдайлардың туындап отырғанын да айта кету керек. Бір жағынан тауарлар мен қызметтердің ортақ нарығы қосымша мүмкіндіктер қалыптастырса, екінші жағынан Еуразиялық одақтың экспорттаушы елдері сыртқы сауда жүргізу барысында бір алаңда жиі ұшырасып қалып жатыр. 5 государств, у каждого есть вполне определенные свои. Бес мемлекет әрқайсының көздеген экономикалық мүдделері бар. Біздегі экспорттың құрылымы көп елдермен ұқсас. Сол себепті біз сыртқы нарықтарда өзара бәсекелестікке жиі жолығамыз. Осыған байланысты мәселелерді бізге Еуразиялық экономикалық комиссиямен бірлесе отырып шешіп, елдердегі бизнестің талаптарын қанағаттандыратын ережелер жасап шығаруымыз қажет. В большей степени удовлетворяют наш бизнес. Қазақстанның сыртқы жеткізілімдерінің 66%-ға жуық негізгі үлесін минералды өнімдер, көмірсулар мен металдар құрайды. Бағаларының сан құбылуына қарамастан бұл тауарлар бұрынғыша әлі сұраныста. Большую часть нашей продукции алюминия мы отправляем. Өнімдеріміздің алюминийдің 57%-ға жуық басым бөлігін алыс шетелдерге жібереміз. Шамамен 21%-ға жуық мөлшері Ресей Федерациясына кетеді. Өзбекстанға, Беларусь пен Украинаға да жіберілетін өнімдер бар. Российская Федерация, есть объем на Узбекистан, Белоруссию и Украину. Шикізат нарығындағы ұзаққа созылған тұрақсыздық кезеңі тәуекелдердің жоғары екенін еске салып тұрады. Сол себепті Қазақстан өз бизнесін қосымша құны жоғары өнімдер өндірісіне және онымен экспорттық нарыққа шығуға ынталандырып бағуда. Тиімділігін жоғарлатып, техникалық тұрғыдан қайта жасақталуға қаржы жұмылдырып, бәсекеге қабілетті өнім шығаруды, жаңа нарықтарды игеруді, осылайша табысқа жетуді көздейтін кәсіпорындарға жан-жақты қолдау көрсетіледі. Шымкентте оңтүстік арнайы экономикалық аймағында орналасқан кілем тоқумен айналысатын Балтик стиль компаниясы осындай кәсіпорындардың қатарына жатады. 2016 жылы кәсіпорын IKEA сауда маркасының тапсырыстарымен экспорттық өнім жеткізілімін бастады. Бұл Қазақстанның әлемдік брендпен келісім шартқа отыруының алғашқы тәжірибесі. Біздің осы жобамыздың екінші, үшінші кезеңдерінде 60%-ға дейін экспорт көлемін көбейту, жалпы өндірілген өнімнің 60%-ын экспортқа шығару мақсатталған. өндірісін құруға және кеңейтуге арналған тікелей инвестициялардан бөлек экспорт бағдарын ұстанған кәсіпорындар сыртқы нарыққа шығу бойынша да қолдауға ие болады. Мысалы, экспорт және инвестициялар жөніндегі ұлттық агенттік арнайы көрмелер мен бизнес-форумдар арқылы қазақстандық өнімдерді шетелдерде таныстыруға және әлеуетті серіктестер табуға көмектеседі. Өткен жылы осында кездесулердің бірнешеуі Тегеран, Үрімші, Дубай, Киев, Мәскеу және қазақстандық экспорт үшін ерекше тартымды аймақтарда орналасқан әлемнің өзге де қалаларында болып өтті. По расчетам аналитиков, каждый бюджет... Сарапшылардың есебі бойынша экспортты қолдауға бюджеттен жұмсалған әрбір теңге 59 теңгеге дейін еселеніп қайтады. Сол себепті экономикадағы кез келген келеңсіздіктерге қарамастан бәсекеге қабілетті өнімдер шығару, сыртқы жеткізілімдер көлемін арттыру, нарықтар географиясын кеңейту өзінің нәтижелерін беріп жатыр. Анар Тастанбекова, Анатолий Валуйски, арнайы Еуразиялық сауда бағдарламасы үшін. Ең үздік технологиялардың бәрі бізде қонақта. Асыра мақтағанымыз емес, бүгінде бүкіл Қазақстан болып, тыныс-тіршілігімен өмір сүріп жатқан Астанадағы халықаралық көрмеде дәл осындай оқиғалар орын алуда. Тілшіміз Наталья Романенконың репортажынан экспоның күш қуатын бірге сезініп көруді ұсынамын. Болашақтың энергиясы ең алдымен таза болуы тиіс. Финдер бұл тұрғыдан тіпті ілгері озды. Олар көрмедегі өз павильондарында қоқыстан жылу және электр энергиясын алу тәсілдерін таныстырды. Мұндай технологияның көмегімен бір мезгілде екі проблеманы шешуге болады. Бірі энергия қажеттіліктерін қамтамасыз ету болса, екіншісі қоқыс полигондарын босату. Аталған одақтың негізінде бір-біріне мүлдем үйлеспейтін екі саланы біріктіру арқылы финдер өз елдерінде отын ретінде қалдықтарды қолданатын 7 электр станциясын тұрғызған. Олардың мұндай ерекшеліктері West2 Energy Plants деген атауынан да көрініп тұр. Бұл станциялардың тұрақты жұмыс істеу үшін көп мөлшерде шикізат қажет. Сол себепті Финляндияда қалдықтарды жинау, сұрыптау және өңдеу ісі бүтін бір кешенді бағдарламаға айналған. Ал бағдарламаға елдің әрбір азаматы өз деңгейінде атсалысады. Самое первое у нас разделение. Бізде ең алдымен әрбір қалада қоқыс бөлініп сұрыпталады. Пластик, қағаз, металл бәрі бөлек-бөлек жиналады. Металл собирается все отдельно. Жалпы Финляндияның жасыл экономика саласындағы барлық жетістіктерін 4 бағытқа бөлуге болады. Таза энергия, ақылды қалалар, таза су және мінсіз білім беру жүйесі. Алдыңғы аталған 3 бағытқа білім берудің қандай қатысы бар деген сұрақ туындауы мүмкін. Тікелей қатысы бар. Білім беру мекемелерінде балаларға қаршадайынан қоршаған орта тазалығының адам ағзасы үшін қаншалықты маңызды екендігі түсіндіріледі. Осындай ұстаным финдік павильонда да көрініс тапқан. Көрмеде балаларға ойын түрінде қалаға электр энергиясының қалай келетіні таныстырылады. Айта кетсек, Финляндияда энергия тек қоқыс қалдықтарынан ғана емес, жел, күн және гидростанциялардың күшімен өндіріледі. Финляндиядағы энергия тұтынудың 40% жаңармалы ресурстардың үлесіне тиеді. Бұл Еуродағы елдерінің 2020 жылы жетуді мақсат тұтқан көрсеткіштерінен 2 есеге жоғары. Финляндияның жасыл басымдықтарының тізімінде орманға деген оң көзқараста бар. Қызықты дерек келтірейік. Финдер жыл сайын Еуроодақтың өзге кез келген елінен көбірек ағаш кеседі. Сөйте тұра елдегі орманды алқаптардың ауданы кішірейген емес. Ормандарды сертификаттаудың ұлттық жүйесінің шеңберінде жұмыс істейтін реттеу ережелерінің арқасында тепе-теңдік сақталып тұр. Сертификаттау жүйесі елдің климаттық ерекшеліктері ескеріле отырып әзірленген және PEFC халықаралық тәуелсіз ұйымы тарапынан мақұлданған. Сол себепті Финляндия бір жағынан өзінің орман ресурстарын оңтайлы көлемін сақтаса, екінші жағынан ағашты пайдалануға негізделген бизнестерін жүргізудің тиімді көзін тапқан. Лес, как сказать, это наше зеленое золото. Орман біздің жасыл алтынымыз. Біздегі орманның тірі және жақсы күйде сақталуына бірнеше ұрпақтың өкілдері жауап береді. В хорошем состоянии. Бұл павильонның жұмысы көрмеге келушілер үшін ғана мейлінше жайлы орта қалыптастырумен шектелмей, финляндиялық әріптестермен бизнес байланыстар орнатқысы келетін қазақстандық кәсіпкерлер үшін де ыңғайлы етіп құрастырылған. Орталық Азияның өз алдына бөлек нарық екенін де ескеруіміз қажет. Алайда ортақ дүниелер де көп. Мүлдем бейтаныс аймақтарға барып, орныққанша осында келген жеңіл болады. Әлі қорытынды шығаруға ерте, бұл небәрі алғашқы қадам ғана. Осы көрмеден эксподан кейін нағыз жұмыс басталады. Басқаша айтқанда, бұл көрме нақты жобалар мен нақты келісім шарттардың старттық алаңының қызметін атқарады. Мұндай бетбұрыс экспо көрмесінің іскерлік сипатын ашады. Көрме 40 айына дейін жалғасады. Ендеше әлемнің ең жасыл елінің технологияларына қызығатындар үшін финдердің экспозициясымен танысуға уақыт жеткілікті деп ойлаймыз. Ең жасыл ел деген жоғары бағаны Финляндия, Йель және Колумбия университеттерінің жасаған беделді рейтингтерінің шеңберінде алды. Бүгінге айтарымыз осы. Сіздермен бірге болған Павел Коктышев. Хабарымыздың барлық сандарын www.kazakhtv.kz сайтынан көре аласыздар. Еуразиялық сауда бағдарламасында қайта жүздескенше.